Шараға дәнекер болып, бас көзі болып, үлкен азаматтықтарын толтырған маман келді, Шардарбаев. Бізге де қол ұшын беріп жатқан осы үлкен шараға. Сондықтан соғыстардың бәріне осы өздеріңіздің аттарыңыздың рахмет айтқым келеді. Қазіргі тартайында отыр, рахмет. Қазіргі тартайында отырған күйім Ақ жауын деген күйім. Күйім екенінің ертеде өзінің уақытында бір айтқаны бар емес пе еді. Үлкен дауыл үлкен терегін егеп тереледі. Өлер иза болмай тере байымайды деген. Тереңде қойылған ескерткіш сені өлген соң құлайды. Өлгеннен кейінгі қойылған ескерткіш ол мәңгілік тұрады деген. Емегенінің ендігі ғұмырлы, ғұмыры, әркез баянды болатыны менің көзім жетеді. Осы қоғамдағы кейбір қайшылықтардың бәрін шайып кететін шіркін бір ақ жауын болса деген қиялымнан туған ақ жауын күйім торындап берейін ағай.
қайғуын дала жұтқан, күңірентіп дүние алабұртқан, ақ алмалы Алатау аза тұтып, қара орамал жамылған қара бұлттан. Жұмақ заман орнатып дала белге, қыдыр болған бас жеді саналы елге. Ол қайтқанда аспанның жылай-жылай ағып түскен бір көзі қара жерге. Ол өлгенде қас қайғырып дос жылаған, қара таудың басынан көш құлаған, аңыраған анадай бетін жыртып, бұлт аспанды найзағай ос құлаған. Заман қарық құбылған келте күнде, қас ғұмыр кеште ызғарлы жел өтінде, димаш көкем өлсе де рухы өлмей мәңгі жасай береді жер бетінде. Бірі деме жұлдызы сөнген елдің, димаш ұлы тұлғасы көрген елдің, кемеңгердің барлығы рух өлмеген тізіміне кірмейді өлгендердің. Жұрт ішінде жүрсемде желік қуған, құдіретке жігітпін серік тұлған, есік қаққан кім екен сыртқа шықшы димаш көкім олар ма келіп тұрған. Бүгін осы төрді отыр ғой деп ойлаймын. Ал ағайын, осы ақынды ақын сыйлаған, батырды батыр сыйлаған, осы мен кітабымды еңбегімді қазақтың тұңғыш космонавт батыры Тоқтар Әубәкіров бауырымызға сыйлауға рұқсат етіңіздер. Демекенге қазақ халқының ұлы перзентінің рухы өз елімен мәңгі жасайтыны күмәнсіз. Димаш Ахметұлын көзі тірісінде әулеге теңеген екен. Шынында да қазақ жұртының қасиетті бабасына айналған ұлы тұлға Димаш Ахметұлы. Кезекті «Өнегелі өмір» қасиетті Қонаев атты кітаптардың тұсаукесеріне береміз. Ортаға авторлар Нәрібаев Көпжасар Нәрібайұлы және Ерғали Сағат ағалар шақырамыз. Қадірлі қауым, ұлы аяулы демекеңнің аруағын сыйлап келіп отырған азаматтар, бүгін алаштың абзал азаматы, ірі тұлға, кемеңгер, дана, үлкен аса көрнекті мемлекет қайраткері, қоғам қайраткері, саяси қайраткер, үш мәрте еңбек ері академик Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаевтың биыл туғанына 105 жыл, бүгін өмірден озғанына 84 жыл екен. Оған арнап мына аман бауырымыз жылғы әдетіндей биыл да осы дастархан жайып, бәріміздің басымызды қосып шақырып, ортақ ниет қабыл болсын. Мынау демекеңді халқы елі өте жақсы көреді, сыйлайды, құрметтейді, дәріптейді. Демекең туралы жазылған мақалалардың, естеліктердің саны 1500-ға жетіпті. Мұндай нәрсе тарихта болған емес. Бір тұлға жөнінде, бір азамат жөнінде 1500 еңбек жариялау ол бірінші рет тарихта болған нәрсе. Әрине демекең оған лайықты. Сол естеліктердің бір ретінде біз де бейді мынау 105 жылдығына арнап демекеңе «Мөнегүл өмір» дейтін кітап шығардық. Мына қыздар айтқандай мен мұның авторы емеспін, ішінде менің материалым бар, бірақ мұнда демекең туралы демекеңмен бірге қызметтес болған Байкен Әшімович, Сұлтан Сүлейменович, Кеңес Мұстахамович сияқты азаматтар әріптестері. Одан кейін бірге қызметтес болған менде солардың біреуінің шәкіртімін, демекең жақсылығын көрген, шарапатын көрген, ақылын естіген, тәрбиесін көрген азаматтың біреуімін. Менің материалым бар.
Аман Шабдарбаевтың материалы бар, бірнеше ақындардың материалы бар, соның басын құрастырып, жинап шығарған біз. Мұны әнді, мұна өнегіл өмір дейтін өзі жақсы серия, Әл-Фараби атындағы университеттің жанынан шығып жатқан серия.